Бөтен ғұмырын холыққа бағышлап, қортайған күнінде бір үзлері қолған ижат әхілләрі хақында кім қойғыртырға тиеш? Не үшін милетіміздің езі қошларының ұлғайған күніндегі езмыші бір кімді де қызықсындырмай? Эфирда тойону нұқтасы тапшыруы. Хайырлы кеш, есенісіз. Мұхтарам қонақлар, алда яңғыраған фикірге қарашығызны түймелер аша жеткіре аласыз. Қызылға басып келішмеуіңізді, яшілге басып келішуіңізді, ақ бейтарафлық, нейтралитет белгісі. Әмі бүгін бейтараф кішілер болмас деп ойлаймын, мына шундай теманы сойладық. Бұл неше ойлайсыз, Фәнис әфенді, бүгінгі күнде не дәрежеде әлігі тема актуаль? Бүгінгі күнде дәулет тарапынан бик қоралады деп айта алмаймын. Мына өзіміздегі ветераннар біздің театрдың алғанда, олар енді вафат болсалар да, олар вафат болғанша, олардың іштен кеткен уақытлары бар. Біз бірсінде кеткен деп санамаймыз. Мына біздің пенсияға шығалар, әгер де енді ішлемей башлы екен ол, бүтін берілген премияларда, бүтін сөйләшулер, бүтін бейрәмнәр, бүтін ниндегіне бейрәм анда үстел яна отырып, ішлене тұрған ішлеріме, енді тағы бар шындай теге балаларыны шақырып, мероприятиелер өткәрәбез, бар жерге де біз шақырабыз аларны, келе алмасалар алып келебіз машина біле. Хәм инде бақи дүнияға көшкәштә аларның қабірләрін қарап, аларға инде ташлар қойдыртып, шардуғандар шәт тұрабыз дейбіз. Ләкин бүтінісі де шыққан ақша театрдан шығатырған ақша. Мұны театрығына өз үстіне алырға тиеш мұлы ара, панше көлесіз. Театрығына мұны шыршы зұр жауаплықны ғылмен ала ала ма өз үстіне? Бік актуаль тема әрбір заман үшінде. Қартылық, ялғызлық темасы, әгер де актуаль болмаса, біз барымызда бік бәхетлі болыр едік. Мұны етимлерге, етим бала болған кебек етим қартылар да бар. Балаларға, қартыларға, дәулетінің, хүкіметінің нинди күз білен қарауында оның юзі шағыла. Ялғызлар ижат күшілер орасында бігірек та көбірек. Ол бет әлі ғайләлі болып та, балалы болып та, сенің сұңғы күніңді 100% сен ялғыз болып қалмысын деген гарантия юқ бейт. Көп мәхау қаттар бар қазір. Хәм әкеттегі шекілі ексі бір күнні өлмей бет алар әймі. Шоңа көрі ижат күшілерінің ялғыз қалуларын көріп, мен месалғына кетірсемді біздің бұтапшыруымыз бітер. Бүгінгі күнді, мәселен, мен Академия театр бойынша, біздің театр бойынша нәрсе етмәкші болам. Біздің Асия Пағалиева, Татарстанның халық артисті, 80-ні ұзғанша өзімізі құрады, онан сұң аны шет елге қызап кетті. Ол бік сағынған театр білен саташқан. Әгер де мұна нендейдір бір шушы Петербургта, Мәскеуде болған шекелі ижат кішілерінің үлкенлер ерті болса, деп өліпіз біз. Хәтті менің есімінде білем, инсаният. Мұна оланда ешәр еді, аралашырлар еді, шуңа көрі. Нендей есім тәғдім етесіз? Инсаният кішілік үлкен. Инсаният. Шынанда Петербург, Мәскеу қалаларында мұна шындай мақсус сәхне ветеринары үшін ертлар бар. 89-шы елні меценатлар тарафынан Мария Гавриловна Савина есімдегі сәхне ветеринары ерті ашыла. Мәскеуде Яблочкин есімдегі мұна шындай ерті ашыла. Біздегісіне хәтті мұна Лора Паисымда тәғдім етті. Дайнал фәні, неше көлесі, мұна язушылар арасында да бұ актуаль ма әлігі проблема? Хүкімет тарафынан бұ мәселе қоралмаған дейін фикірлер мен бек келіше бітмейм. Біздің республикада үлкендер ертілары бар. Бұ енді дұрысыңын әйткенде біз мұнда деге сәңғат әлләрі тұрындағына сөз алып барға тиеш түгіл, бүтін қалық тұрында да алып барға тиештер деп ойлаймын. Бүтін қалық білен бір ясылықта қора бұла ма сәңғат әхілләрін, халық артистларын, ғұмырларын шүші қалық үшін? Оларды ойырмалықтарда шында. Мен фикірімді әйтіп өтірмәдім. Мұндайлар бар. Әмі ләкен бүгінгісі күнде, дұрысыңын әйткенде, мен ұлуара білен келешем, бүгінгісі күнде біздің сәңғат әлерінің мұнаш ұшындай сәңғатта әшілеген, қам бүтен үлкілерді әшілеген, ойрылып тұратырған, дәулетке, шулу қалыққа қызмет еткен, зұр үлішкірткен іптешілерінің онды ерті болырға тиеш. Сөз де ек. Не үшін дегенде олар ғұмыр бойына аралашқан, қалық білен үшілеген, олар томаша шы білен қызмет еткенлер. Міне біз жетекшілер фәністе әйтірге, мүмкін менде әйтірге әйті алам. Бізге телефоннан шалтырата екен, үйде ялғыз ұтыратырған бірі язушы шалтырата екен, біз тұрыпқыны қоя алмаймыз. Не үшін дегенде оның сөйлешесі келе, оның аралашасы келе, ол енді күннәр бойы сөйлер еді. Шуңа көре де мындай кішілер өзара нәшушынды ертларда аралашып, өзләрі концерт қойып, концерт бригадалары келіп, шағырлар шығырларын оқып, ижат етіп, бір-бірсіне ижаттарын көрсетіп. Балалар білі шығыршы. Балалар келерге тиіш болып. Бүтін ғымырларын шыл гастролда өткерді. Бір барға жәмәғатшілік.
коллегаларны қортлар йортында үлді деп айта. Инсаният болсын, тілесе нешек исім аталсын, жемағатшылык аны қортлар йортында үлді деп айтайшак. Бұл матур фикір. Йок, матур фикірліктен бір айбір. Престижлы йортында қортлар йортында тұрғаны. Ул дөнья, ул Алла сакласын, ул дөнья. Партнерлыгында ношаррак тормышта. Роберт Авиахмеджановны хәтерлим, ул ялгызлыкта үлде, ир кешеләргә бирәк тә авыр бит ул. Ул миңа бер тапкыр төнге 12-дә шалтыратты, сөйләшергә килә, сөйләшәсе килә дип. Хәтта хәер мин аның белән аралашкан кешедә түгел идем. Димәк, бу нәрсә турында сөйли. Әгәр аларның бер-берсе белән аралашуы кирәк, бер-берсенә менә дөрес әйтәсез. Аларның интереслары бер-бер, сөйләшүләре бер. Ихтибарсыз калып, бер үзең генә бик күп артистларыбыз бит. Сезнең театрда минем белән эшләгән сәхнәдәшләр ялгызлыкта үлеп киттеләр. Әгәр дә шушындый әйбәт шартлы йорт булса, кадер хөрмәт булыр языр. Медицина күзәтүе астында ашарлар бар, 80-90 яшьлек кеше базарга барып әйбер күтәреп кайта алмый. Әгәр син инде кемнедер яллыйсың икән, 2000 тәүлегенә сиделка менә мин ялладым, 2 атна апамны карар өчен, 3 атна идә карадым үзем. Аннан соң 15 мең пенсиягә алай үзеңә андый нәрсә русча әйткәндә позволить дип булмый. Фәнис әфәнде, кем моны үз өстенә алырга мөмкин? Менә бу финанс ягын, шигын. Финанс ягын, моны дәүләт кенә алырга мөмкин. Нинди генә финанс ягыннан ул һәрбер өлкәннәр йортында да, һәрбер эшләгән кеше, шушы пенсиясы эшенә чыккан кешенең аның пенсиясы бар. Ул өлкәннәр йортында да шулай каралган, аның пенсиясы барга тиеш. Минем уйлавымча, бәлки ялгышамдыр мин. Әмма ләкин ул аңа кергән, хөкүмәт биргән менә шушы ярдәм, ул шушы йортка китәргә тиеш тә. Ул шулай да ул. Әйе, һәм инде аның белән генә дә түгел, аның белән генә түгел. Алар анда икән, анда аның затлы пианиносы да булырга тиеш, уен кораллары да булырга тиеш, андагы ашау ишүдә, һәм ихтибар, ихтибарда, шуңа күрә хөкүмәтнең аңа ярдәме кирәк. Югары мескен булырга тиеш түгел ул. Менә о дип әйтә торган шундый әйбәт каралган йорт булса, бу вакытта бер кашын да буш тормаячак. Рәхмәт әйтәм. Монда килешмичә булмый, менә Даниил Хәбирахман әйткән сүз белән, чынлап та пенсияләр әлбәттә шунда китер иде. Ләкин менә монда инде сөйләшкән сөйләшергә кирәк. Филармонияда мин эшлим инде 14 елдан, һәм менә анда без карап чыктык пенсияләрен. Пенсияләрен карап чыктык безнең артистларны. Анда 6700 пенсия да бар. Ул пенсияны тегегә каппардың ни, үзеңнең аттыңны ел тегендә дә монда да җитми инде. Аңа сине бер кайда да сорамыйлар. Әйбәт, әйе, ул Лена Побичарина, ул Татарстанның халык артисты, ул коточкыш гаделсезлек менә ничек шулай булгандыр инде ул. Чынлап та теге заманда бит аларны таяк сыганга эшләп йөргән кешеләр. Аларга уникаль тавыш, әйе, ансы инде аның сыйфаты. Ә менә хөкүмәтнең аңа мөнәсәбәте шундый булган. Менә нәрсә җитмисең, менә Хәмидә апа, бәлки хәзер ул үзе барып, үзе өчен сорый алмый, бәлки безнең менә коллегалар арасында кешеләр юктыр, барып кеше өчен бер-берсе өчен ниндидер солидарлык булырга тиеш. Филармонияда Фатиркулова. Меннән киткәнче, иясеннән җиткәнче. Иҗат берлекләренең вакыты. Шундай кешеләр бар бит, ичетә кешеләр арасында. Артист кешегә җиңел караучы кешеләр бар. Менә сорап барсаң да, теге балай гына әйтеп каршы алырга мөмкиннәр. Мин 48 ел эшләү дәверендә андый нәрсәләрне күрдем. Менә мин үзем дә хәзер 70-гә җитеп киләм. Мин ул нәрсәдән үзем дә куркам. Бүген әле мин эшләп йөрим, тавышым сакланды, Аллага шөкер. Әгәр дә менә эшләүдән туктасам, мин үзем дә ул нәрсәдән куркам. Ни өчен дисәгез, мин үзем дә ялгыз. Менә әгәр дә шушылай бер пенсияга калам икән мин. Менә моңа караш, бу кимсетеләме, юкмы, моның турында без сөйләшербез. Бер видео язманы карап узганнан соң. Минем бик зур үтенечем бар. Без монда атна сайын җыелабыз, ветераннар. 90 яшьлек, 91 яшьлек, 89 яшьлек, 87 яшьлек. Хәзер 12 кешедән 9 кеше йөри атна сайын. Атна сайын утырабыз, шигырьләр сөйлибез, җырлыйбыз. Шуннан соң безнең очрашулар була. Монда шагыйрьләр килә, безне чакыралар язучылар йортына. Бездә тамашачы белән монда очрашу була. Без китеп барган кешеләрнең туганнарын җыеп сөйлибез аларга. Нинди иде аларның туганнары? Иҗат кешесенең тормышы бик авыр бит. Безнекеләр олылар картайдылар. Бик зур үтенечем бар. Зинһар өчен Татарстанда бер пансионат булсын. Ленинградта бар бит. Татарстан безнең бик бай республикабыз.
Олар шакты ауыр тұрмыш көрділі. Ижат кішісі ғымымен, алар бит соғыш вақтында арбаларда, грузовикларда, әр ауыл сайын кіріп, ижат еттілер, суқыр тейінге. Қазір енді олар шакты қартайдылар. Оларға тыныш, матур қартылық болсын ее. Пансионат, мен шундай тәкъдим булды. Ничек карыйсыз моңа, Арзилә ханым? Мин пансионат фикренә каршы әйтәм бит. Әйткәнемчә, җәмәгатьчелек фикре бар. Алар аны бар картлар йортында үлде дигән сүз булачак. Аны картлар йорты дип атамыш, бүтәнчә атап. Бүтәнчә атап. Вакытлы санаторий, зак вакытлы санаторийларда торсыннар, ләкин аннар үзләренә кайтып. Икенче яктан вакытлы санаторийда торып, яхшы ашатып, яхшы йоклатып дигәндәй, аннан соң алар сөйләшеп тә торалар. Һәм 4 бүлмә, 4 стена арасына кайтып тагы төшсә ул. Мандай йорт республикада боларга тиеш. Боларга тиеш. Ни өчен дигәндә, бер караучысыз, бик авыр хәлдә аралашырга теләүчеләр күп. Әйбәт, бу бер нинди дә кимсенүгә кермей. Әгәр дә синең анда берәүне дә мәҗбүри илтмиләр. Теләгән кеше бара, теләмәгән кеше әйтә, үз йортымда гына торам әле мин дип. Шушы олылардан да файда табучылар бар бит. Алар аларны менә андый кешеләр инде алар начар эшле кешеләр дип әйтим. Алар аны андый кешеләрне ялгызларны табалар. Алар тусларның күбесе ялгыз нәрсә өчен дип әйткәндә алар гел гастрольдәре үз тормышларын әтерләргә вакытлары булмый күбесенең. Һәм шуларны башкалар аларны контрольдә тотмыйлар шулай. Контрольдә тотмый. Монда инде бик зур бәя бирергә кирәк дип әйтим. Театрларга менә кем кайсы театрдан чыккан, әгәр дә алар да тотып шулай итеп гел алар белән кызыксынып, аларны чакырып, алар белән гел сөйләшеп тормасалар, монда театрлар бик зур. Әле бит ятканда менә безнең хәзер театр белгече доктор, профессор. Без менә без дәвам итербез, менә моның эштәлегендә ул булса нинди формада булырга тиеш, кем моның өчен җаваплылык тотырга тиеш, моның турында без тәфсилләбрәк сөйләшербез рекламадан соң. Татарстан Ялғасыр каналында таяну нұқтасы тапшыруы. Біз дауам етебіз. Міне, біз енді сөйлеше башладық әлігі ерт тұрындаймы? Әдегіз бүгінгі күнге дәйленіп қайтыға әлі. Міне, Зинфир апа, бүгінгі күнде нәрселер үшіленділі. Сіздің білуімше өзігіздің клубта бар. Міне, әлігі клуб нешік ердем біте әлігі ветеранларға. Ғумен, ана асылы неден қыбәрес? Міне, ол клуб шылың қатлік дөрес сөйләп табылған еді бұлай. Маның мені бүтін ұстафлары, бүтін сұшының қатылық. Дөрес қаманың баштаңа дәулет ердемі болды. Мені бірінші елінің, 14-ші елден башылап, дәулет ердемі етті. Біз мені сөйлеше, біз анда ветеранап сөйлеше, жиыла, шей, шауаралаша, онысы бір айбыраның. Лекен мені ғымірінде тігі шул таяқ сұғанға шылап ерген кішілер, олар бетінде оқшаға да мұқтаж, әйттік бұйыл қақтаймы. Қаманың оқшасы болғаш, біздің сәңғат кішісін аңа шей ішуден башқа, аралашудан башқа сәхне керек. Аңа шул қол шабу керек, аңа мені кішілерінің иқтибары керек, мені ин керек жыл өйтінде, қам бүнап бада шулық фикірін әйтір. Қам мені біздің шығып кетті ветеранлар ұшақтаймы, бік көп болды біздің ретро концертлар. Керіп қайтылар шындай зор проектлар білен, олар екінші кейленділер. Мені Флера Пасалеймановның айтай тұрған бір сөзі бар, оған кел, қар вақыт айтайынды. Мені менде шерлеп кетсем дей, мен ады ұлым айтады. Сенға әне бір концерт жетмейінді деп айтады. Мен сұрлып кетесің деп айтады. Қам ол Илхамиятның аның ұшық ғажайып көп болды. Мені онда бік көп болды проектлар ема. Мені қазір әліге біз көтәбіз әлбәтті. Филармонияғына мені шушы ветеранларына қалып біздің 60-қа яқын кіші бүгінгі күнді, есен сауларынды. Өзігіне көтер алмай әлбәтті. Аның бет мені мәселен машина қозғалып кетсін үшін филармонияннан, әгер жеге мені соғбаған бөтен жерге, бензинға да оқша керек, тегісіне да оқша керек. Әлбәтті мені Фәнис Нәбіш сәдіп сәйтті, дәулет ердемінен башқа, мені театрғына, филармонияғына өзігіне алып бар алмай бұл процесіне. Әлбіз Қазан тұрындағына сілешіңіз, әлбет республика біздің башқа түбіклерінде де ондай әртістер бар. Өзі әлі директор болған шағында, әм театр бірлігінің рейсі болған шақта, мені бұл қартылар ерті деп әйтмегенде, ижат кішілерінің, үлкен ештегі ижат кішілерінің ерті тұрында сөз қозғатқан болған, ләкен мені тоқталып қалған. Ол енді көптеннен баратырған проблемы. Шуны айтым әлі, Волжская, бірінші актриса, Сахип Жамал Гиздатулина Волжская, әне шындай ғади қартылар ертіна ілігіп шында, мені шынап та ол қартылар ертінде. Әгер де шушымды ерт болса, біле тұрған кішілер болса, оланда қадірде құрметте болар еді, һәм әлі ұзағырақта ешеген болар еді. Мұндай кішілер бихисап, шынан да. Міне, Ғамдин апа, не үшін шындай хәл келіп шығасың? Онды ерт юқ бір яқтан қорағанда, екінші яқтан қорағанда, міне әйтелер шынан да бет, жәмғайтта шындай сөз болашақ, өз балылары қорамаған, елтіп қойған нар деген, міне бұл қиымсы түлі бұлам ұлы қолық жүршісіна, міне сіз қолық жүршісі, сіздің үшін ұлы нешек болар еді?
Туғаны да болмағаннар көп. Білесіз ме? Қойын келіп шыға әлігі қараш. Мұна не үшін кіші өзін шылай қызетірге тез? Оңды әйбіріні көрмеген кішіден шыға ол. Оңды ауырлықны көрмеген кішіден келіп шыға ол. Оны білген әйтмей. Дүния көрген кіші енді көптен шушы мәсәләні қалеткен болар. Шетелілер бәрі беталар, мені бір цивилизация. Мені мен Италияда болдым. Бірнінде кемсе тұту өліңді. Италияда болдым, әйме. Сабантуға, культуры министрлігі жіберді. Шында біз бірінші күнні Сабантуға ұшадық та, екінші күнні бізді шақырдылар. Илліден ошқан шушы ұлыларға дәулет тарафынан қоралған жиылып келелер клубқа. Онда 90 яшылықларда болды. И оларға вечер ұйыстыралар. Шында біз келгеш, бізді барып жырладық енді ондай ма? Онда 80 яшылықларда бар. Дәулет тарафынан қоралған оларға физкультуры білен шығыләнерге бізді қоралмаған. Онда, білесіз ма, бейу ұйыстырғанлар олы күшілерге. Мене шылай. Олар таңғыға бейілер. Менде таңғы жырлап қайттым оларға. Ол ес кеткеш батыр көрініш, бір ярты сағат олар бейген бұла да, оларыны көрсен, шақ қимылдап бұра оларында олар. Ярты сағаттан сұң оларға бөн айтып, тәнәфіс ясап, оларыны ошатып олалар. Мені шыны ұйыштыра тұрған бір не керек, жоңға дәулет керек. Ей, олар батыр өтіп кейініп келгенлер, шыл қатлетігі таңғы формасын... Бұшынан да өлімні күтіп ятуғына түгіл, әшіп үшін тұлы тұрмыш алып бар. Тұлы тұрмыш айлен аларынықы. Бізді мұндай клублар еқ деген сөзі білен, мұндай мен келішмәс едім, шынки қозандағына біздің андай клублар 4-5 бар. Мені шолық мәңге әшесі келе, тағын қартайамын есімдерін. Олар бар ол көп. Мұнда энтузиазм қағына құрылған қалатынасы бар. Энтузиазм қағына. Үйіштіріп кетірушілер үйок. Дәулет ендерінен түгіл. Энтузиазм білесі. Кім үстіне, мұна үйкілерге сұңына бойшыны, бұл әлігіде баяғы президентқа мұражағаттырген әлігі сұрау білен. Ол біздің барсында болдыра, әм мұнды 20 кішілік кіне бұсын мұнды ерттізі Татарстан үшін бірнеде түгіл. Мұна біз театрлар фән есті ашылай. 20 кішілік, 20 кіне түгіл бі бұл арапа? Бәлкен көптірі, әлі бұл арапа айтам, әлі. Бұл республиканың ветераннар советі бар, аның рейсі бар. Социалия плау министрлігі бар. Алар білен аны сүйлешірге. Біздің республикада көппен сәңғатті әмілі жұшындай кішілері біз бар. Шолығы ата бұтен үлкелерді көппен бар. Мұны ортаға салып, түгелек үстел ясап, ижат бірләшмелері білен бірге жиылып, мотор етіп, анашып, сүйлешіп, аның бүтін нишкәліклерін үйреніп, шыннан сыңына қуат йолларға керек. Мұна шушы фұрсаттан шығып... Мұна сүйлешкен уақытта да кім тиеш екен аңлашы ұмайды, әйнілі әфенді. Мұна кім сұң ол кіші, мұна кім бірінші бұтырып, шол қатын ясырға тиеш, кім тәғдім тіреді еш. Әр бір бірліктінің рейсі бірге аңдылар... Базысы да жоқ. Сіз бұны біле келешесі ма, Раза? Мен бұл ижады бірліклерінің үші деп соңым. Шынапта, оны бүтін ветераннар советіна да, социал министр қада қолдырға ярамы. Ижад күшілер, олар бошқа категория. Олар ғади күшілер білен бір категория сонарға ярамы. Олар біздің бошқа түрлі. Хәм оларыны ижады бірліклерінің үші түп вазифасы мен шушы. Әмі мәдіяқтан олайғына болмайды. Хәтті мен театрларда, Тинчурин театрда, біздің директорда, мен қазір біздің зор бір профессор театр білгіші ауырып кетті. Артисткалар қоры. Тинчурин театрынан да келелер. Аңа қадар да шулай артистлар қорағаны бар еді. Әмі бит динде, исламда бір шундай сөз бар. Башқалардан мұқтаж болу, язмасын дейлі әйме. Ол бет кімнендір, хаман сен мұғайсызланып, келемі бүгін келмеймі деп. Әбулай қүкімет дүрті, дәулет қораған бұса, сен рәхатләніп, аяғыңа нық басып, мен әлі қараулы дейсің. Кіші қолына қалмасқа деген сөз бар. Театрларғына, бірліклерігіне, мұнда финанс яғыннан, олар-оларға ердемгіне айтала. Мұнда мұнда нықлап кірішірге керек, нендейдір бір юртыны, азғына бұсын әлі.
Хатта бит әлі ойытқышылар түзірге дәттілігенләрі, бұт резвителер. Оңы оқшата балар, әміна шушы, нешедір бір несте кішіге гіне, ижат кішілеріне талан. Матурғына жерде болырға тиеш ол. Табиғатның матур пішмағында болырға тиеш ол. Шулық уақыттаны матурғына жылы автобызы да болырға тиеш. Шулық яғдышылар бірлігінден индедер бір матур кеше бала екен. Олар анда да қонаққа келерге тиешлер. Әлі олар анда шығышта ясарға тиешлер. Олар айбет. Шулық Камал театрына да спектакльге тиешлер. Филармонияға да шушы өз арасында яшаған дусларының сәхнаға шығып, әмен жырлағанларын да көрге тиешлер. Шушылар білен бір-бірсіне құрметлері де артығы. Сіз ешағында артистлар мұнан ендір үлішіне веріп барығыз, бұ ендір солидарлық білгісі, коллегаларыңа, әйтек, кімгедір кетешек, анар әсен қортағайш, сенінде қорыға мүмкіндер деген сөз. Үшілерлер ме мұна ризалашырлар мұ артистлар, неше бөлесіз? Кім нешек? Кім нешек? Менім әйтесім келе, хүкімет тарафынан мұна бұл мәселе қоралса, хүкіметнің желкесіне олар бі тулайым түшмей, олар қүкімет пенсия береді. Пенсия келіп барашағы. Олар өздерін өздері қуарай. Пенсия ғанамыны қопыламайсыз, бет мұны беке ақшыламайсыз. Тұма көрі ол дәулетнің нитар предприятиясы. Олтының ел дәулет жақ қауында боларға тиеш. Венера, әгер ол емі, әгер беке шушы ветеранларының ұзақ шығасында қоралай кен, ол кіші күлкісі болашы. Құмырға дәнелфәнді татарларда бет меценатлар болған. Хәм ижат кішілерінде олар нешіктір ерді әметкенлер. Бәлкі мұны бошлап еріше бір кіші керектір. Мұның бошын бошлап жіберселер, мұның меценатлар табылашақ. Шынки мұна қазіргі уақытта да бек ұлы болған меценатлар бар. Завод директорларанда бизнесменлар бар. Оларының мұна шушы бұын артистларын яратқан кішілері баранда. Мұны бошларағына керек. Хәр бір үйде деп әйтек, хәр бір театрда деп әйтек, үйлерінде тауыш көтермеші ятқан, тыныш қына өліп кетермін деп ятқан, шолай үйреклері әрініп ятқан артистар, шондай сәңғат кішілері бек көп. Мұнда административ үште көп, хәм үштелігі бойынша үшләуші кішіде дейір. Әкім бошларға дейірсің сіздің фикіргі шемне, Лора па? Сіз өзігіз мұна бошалар едігіз мі? Кім мұна бошларға дейірсің? Сәңғат әхірлері бірлігі бошларға дейірсің. Әйе, мұнда әйттім бе, әр бір ижат бірлігінден хат боларға дейірсің. Хәм мұна қарай алмайым дегендер бар. Мұның ішім башта ижат бірләшмелері. Бұл күші елғызлықтан өләлі, сүйлешірге күшісі болмағанда. Ижат бірләшмелері мұның ішін башта өзінің біле бетінде, кім қараушысыз, кім елғыз, шыларға шығарға тиіштірді бөлімен. Неші көлейсіз? Мұна сіз шушындай әйбір ашылса, сіз онда барыр едігіз ме? Сіз онда яшар едігіз ме? Мұна шуша әйбірлерден саң, яғни мәселен, Язушылар бірлігінде шындай табыла екен кішілерінде, әбет. Шолық Тенчурин театрында табыла екен, жиылышып, аның әйбет қат елларға да бола. Бірге мотор етіп, аның планын құрып, резолюциясын, нейін бүтін планларын құрып, ол бағытта мүрәжағат етерге бола. Мұна шушы фұрсаттан пайдалана бейміз. Әгер де біз хүкіметке, өзі біздің шушы республикаға рәхмет етмесек, біздің әйме ижат бірләшмелері бек рәхімсіз, хәм шул бағытта рәхметсіз дейерлер еді. Бар бейді. Мұна біздің язушыларға, яғни мәселен, біздің язушыларымызға, яғни мәселен, пенсияшындағы субсидиялар беріп баралар. Шолық бағытта барығызықта білесіз, біздің санаторияларға біразғына бұлсада ел берелер. Шушыларына үшлейлер бейді. Бұн сынада қаршы келмейшекті. Мұны аны жәйілдіріге керек. Келмейшекті бұн сынада қаршы келмейшекті. Бошлап ерге. Кіші керек, или бірләшмә керек деп әйтеді. Республика үшін 20-30-40 кішілік ұлы ештегі сәнғат әйелдері тұтарға біздің республикамыз менің ойлауымша қаршы келмейшек. Біздің ана президентіміз да қаршы келмейшек. Хәм бүгінгі тапшырудан сұңы бәлкі шынан да тілеушілер, мұны олға таба шушы қуатләп алушылар бәлкі болырды. Енді Лора апа, мұна шушы қортайған күнде ижат әхілеріне, иқтибарына артыруда ғымен нәрсе тойының нұқтасы болырға тиеш.
Оно, меня меня мирта да бер балерина 90 яште, оно ула да бару кайдар Питер да яше, ула яште. Ул манда кайталми, бу апа анда барами, ул брузе. Куршилер балай кари, бена шунай куре. Хер бер ижад берлеге билешсин баштам. Шунди мухтажлар нишау бизнинг, бар маллар, тилилер маллар, туганлар биталар. Эгер да шун яхши шартлар тудрилган шунди юрт бар икен, аларнинг бирси да каршы килмес, чинки анда хер вакыт медицина кузету, чинки ул ягылып ятма яшагиндан да кузетушисиз. Куп мен артист Тинчурин театр на нем. Мне шлеген хизмет тешлери, узлернинг сюзлернинг, коробтруларнинг узмескетиш. Кун сайын болса да сүйлөшүп турган, телефондар бар. Булмуйол, булмуйол, булмуйол. Бәлки шунда да тоюнун нуктасы табылыр, хам дәүләтебез дә, мәрхәмәтле хәйриячеләр дә, әлеге сорауга йөз белән борылыр дигән тилекте саубуллашабыз. Исәнемин булыгыз.